Ал өскеменде талқыға түскен Абай мен Михаил ескерткіші халық наразылығына қарамастан орнатылатын болды. Абайдай алып тұлғаны ерге жейлетіп бейнелеп, орыс зерттеушісі Михаил Спен селфи жасап тұрғандай көрсеткен тас мүсіндерді қаланың орталық көшелерін біріне орнатып алған әкімдіктегілер ақыры алып тынған болатын. Халықтың қарсылығынан соң тура бір тәулік қана тұрып, ақыра алынған өскемендегі Абай мен Михаил ескерналған ескерткіштің орна бүгінде бос. Тіпті қос тұлғаның аты жөндерімен өмір сүрген жылдар жазылған тақтайшада көзге түспейді. Ол Абайды ерге жейлетіп қорлаған тас мүсінді көпшілік бірден қабылдамап еді. Тіпті Михаил есекеуі өздерін суретке түсіріп тұрғандай әсер қалдыратын кейіпте тұрғындардың наразылығын тудырған. Ал бұқараның кейбірі өскеменге орталық алаңда тұрған Абайдың бір ескерткіші жеткілікті. Ал бұл туындының керегі жоқ деп те кесіп айтқан болатын. Абайдың недер қойылған бір жағынан немене дұрыс емес, бір ескерткіші жететін шығар бір қалаға. Михайлис деп қойу керек, мен ойлайым, жалғыз Михайлисқа. Бірақ обаста дау тудырған ескерткішті қабылдаған жоқпыз деп ақталған әкімдіктегілер бүгінде халық пікіріне құлақ аспаған сияқты. Өйткені Самойлов пен Непянов есімді екі автордың бұл талғамсыз туындысы келесі жылы қайта орнатылмақ. Ескерткіш тұратын жерінің құжаттары дайындалуда. Келешекте осы жылы бұл ескерткіш орнатылады. Ал қалық шенеуніктердің орталық алаңда Абайдың қара сөздерін үш тілде жазып қойғандарына қуанышты. Серуендеп жүріп те ұрпаққа өнеге беретін өсиеттерді оқып жүресің дейді. Артымызда келе жатқан ұрпақтарға да, жастарға да үлкен бір тәрбие деп ойлаймын. Лимара Салих, Индира Кәкімова, Кирилл Ефремов, Информбюро, Өскемен.